Бизнес өкілдерінің ұлттық кәсіпкерлер палатасына мүше болған үшін төлейтін жылдық жарнасының көлемі өзгеруі ықтимал. Алдағы уақытта ол кәсіпорындардың табысына байланысты қайта есептеледі. Бұл мәселе 28 қаңтарда өтеді деп жоспарланған қазақстандық кәсіпкерлердің съезінде шешілуі тиіс. Палата төрағасы Абылай Мырзахметов сондай-ақ жылдық жарна көлемін бекіту енді кәсіпкерлердің өз қарауына берілетін туралы мәлімдеді. Бұған дейін оны үкімет пен депутаттар бекітіп келген. Еске салайық, бұған дейін отандық кәсіпкерлер аталған жарна көлемінің тым жоғары екенін бірнеше рет алға тартқан еді. Абылай Мырзахметовтің сөзінше, бүгінге дейін жарнаны бекіту кәсіпорындарды екі ақ топқа жіктеу арқылы жүзеге асырылып келді. Ал бұдан былай бизнес иелері табысының көлеміне сай 10 топқа бөлінбек. 2,7 миллиард жылдық айлам барлар, содан жоғары. Олар 8 миллион ең үлкен төлемді төледі. Соның ішінде бізге кеп, мысалы, үлкен сүт немесе ет комбинаттар айтады. Мен өндіріспен айналып жатыр. Мен де 2,8 миллиард оборотым бар жылдық. Мен де 8 миллион төлеймін, ана мұнайды тауып атқан 40-50 миллиард немесе 100 миллиард теңгенің артық айналымы барлар да осындай төлейді. Біз осы сатыларының бәрін қазір съездің құзырына береміз, шешім қабылдайды, бұл сатылардың бәрін араларын алшақтатамыз. Яғни жаңағы 2,7 миллиард мысалы төлейтін айналымдығы болар, олар мысалы қазір 8 миллион емес, мысалы жаңа не болса 1,5-1 миллион теңге төледі. 5-6 есе түсуі мүмкін. Ал ауылдағы кәсіпкерлер 5 жылға дейін палата мүшелігінің төлемінен босатылады. Кәсіпкерлер палатасы биылғы жылды өңірлер жылы деп бекітіп, ауылдағы жеке бизнес иелеріне демеу көрсетпек. Ал валютасы девальвацияға ұшырап, өндірген тауарының теңгеге шаққандағы құны төмендеген Ресей тауарларына қатысты Абылай Мырзахметов отандық кәсіпкерлікті қолдап, шекаралық шектеулер енгізу керек деп мәлімдеді. Бұл қажеттік деген төраға Еуразиялық экономикалық одақтың келісіміне де қайшы келмейтін қадам екенін алға тартты. Рубльдің құлдырауына байланысты, егер бәсекемен қатысалмаса, ертең оның өндірісі тоқтайды. Сондықтан біз оған жақсы көңіл бөлуіміз керек. Бұл мәселеміз айтып қой, жаңағы шартта айтылған жобалар бар, олар лицензия беру, немесе квоталау келетін Ресейден өнімдерді. Оны келісім сөзі арқылы жүргізуге болады. Біз қазір жұмыс тобын құрып, үкіметпен осы туралы ақылдасып жатырмыз.